Ассалаумағалейкум достар, сіздермен бірге қазақша FIFA арнасы қалайсыңдар? Бүгін біздер деген Евро 2024 событиясы шыққан болатын. Уже шыққанына көп уақыт өтіп кетті десек, енді сол событиядан бүгін біздер деген өте көп деген қызықты пактар ашатын боламыз. Сондықтан да давайте арнаға жазып, колокольчик басып, лайк басып, комментарий жазып, видеоны до конца көруді ұмытпаңыздар. Және де осы видеоны менің каналымды достарыңызға, FIFA ойнайтын достарыңызға жіберсеңіздер болады достар. Давайте тез подписчикті 500-ге жеткізіп, ал ендеше видеоны бастаймыз. Достар, ең бірінші болып мен деген осындай 4000 самоцветовқа пак ашайын деп шештім. Енді көрейік, ежедневное предложение евро дейді. Так, волкаут жоқ, 100 монета. Анау, короче, сондай дым түскен жоқ. Енді біздер деген осы жерден пактар ашамыз. Евроның ішінің өзінен енді обзор жасамай қойын. Итаки білетін шығарсыздар, уже евро қаншама матчтағы барлығы өтіп кетті. Так, мына жерден бізге 81 дудек пен 81 дудек 2 рет түсті. Жарайды. Енді тағы да бір рет ашайық десек, кезек-кезектен в общем ашатын боламыз осы жерден, и тағы да бір ашатын жақ бар, сол жерден тоже. Так, волкаут жоқ тоже, Кастелло дейді. Так, енді бізде... Так, давайте тағы да бір рет аша салайық десек, үшінші рет. И потом ана жақтан үш рет ашамыз ба, не істейміз, короче, көреміз десек, бірінші давайте аша берейік. Так, бұл жерде 300 самоцветов шықты. Так, тағы да ашамыз ба, давайте ашайық. Набор евро деп жазып тұр екен, әйтеуір. Так, волкаут жоқ, очко переноса тренировки дейді. Так, енді мына жерден мынаны алып алайық, получить етіп. Достар, мен мұңым бітеліп тұр, сондықтан да дауысым анық естілмей жатса, кешірім сұраймын. Так, мына жерден осы 200 монетаны алып алайық. И так, мына жерде получать игроков набор евро дегенді тоже ашамыз достар. Так, кеттік. Бірінші кетті. Так, волкаут жоқ. Бұл жерде бізге 81 грузиян игрокы түсті. Так, келесісін ашамыз. Так. Волкаут жоқ. Бұл жерде бізге Петровский, Польша. Келесі үшіншісін ашамыз. Так, дұрыс оқыған жоқ ма, по идее? Петровский. Так, мына жерде бізге тоже бағанағы Бнасишвили деген грузиян игрокы екінші рет түсіп жатыр уже. Так, бізде пак, так, ең труп дейді. Так, келесі. Так, давайте ашып көрейік. Бұл жерде бізде деген Випотник түсті. Словения, Словения. Кеше Португалиямен өте мықты матч өткізді десек. Просто бір шанста гол сала алмай қалды, и пенальтида мал болып қалды. Пенальтида мал болып қалды. Үшеуінде сала алмай қалған ғой пенальтиден, что за фигня деймін да. Так. 50 000 монета. Бірақ достойно ойнады, 20 минут бойы достойно ойнады. Так. Келесі. Волкаут жоқ, әрине Джорджиньо. Келесі ең соңғы осы, по-моему. Так. 100 самоцветов түсті десек. Так, енді не істейміз десек, бізде алатын ешнәрсе жоқ па? Приключение евроға кіріп көрейік. Это глава приключение евро деп Ван Дейк айтып тұр. Так, мына жерден біз деген 10 стадион бар мына жерде, и сол 10 стадионда, типа 20 очкомен өтеміз де, бұрыннан бері бар бұндай. Так, 95-98 дейді, өте керемет. Стадионға дөп түсетін болсақ, мықты игрок алып кетуге шансымыз болады десек. Так, осындай. Так, бізде запись жүріп жатыр екен, осылай арасында қарап қоямыз, әйтпесе тоқтап қалатын болса, бүкіл түсіргеніміз ай далаға кететін болады. Так, кеттік, бір рет ашып көрейік, бір попыткамыз бар екен. Так, бізде 2 стадион ортасына түсті, 5 монета, достар, дым жоқ. Таңғы сағат 6:59 кетті, достар, мен сіздерге видео түсіріп жатырмын. Так. Енді не істейміз? Енді
Магазинге кіріп 2500-ге пак ашамыз ба достар. Так, 2500-ге бізде қандай пактар бар екен. Так, мына жақта так 2250 дейді. Осыны ашайық достар. 86.99 дейді. Ограничение, набор, нәрсе. Опа. Так, ядым жоқ бұл жерде тоже. Так, енді обмен жасап көрейік. Достар, обменға не шығыпты? Бұл жерде бізде 94 пен 99 дейді. И 98. Так, мына жерде 94 пен 98 арасында егорды керек. Бұны аша алмаймыз. Так, мына жерде тоже бізде бір егор жетпейді. 94 плюс 1 жетпейді кейба. Оны біз қайдан табамыз? Келесі достар, біз деген 30-ға келдік. Так, мына жерде деген біз деген 30-тан тоже 80 ашуға болады екен. 80-мен бұл 30 бізде бітті достар. Бірақта бұны мен ол бітпей жатып түсірген болатынмын. Сондықтан да осыны сіздерге көрсете кетейін деген едім. Так, бұл жерден Эрегама Италиян біреу түсті. В общем, бұл бізге тоже керек емес. Так, достар, келесі бізде тоже 30-тың пагы бар мына жерде. Осы 300-ге ашып көрейік. Бұл деген тоже айтып қояйын. 30 бітпей жатып түсіріп алған едім. И сол же видеоны сіздерге көрсетіп жатырмын достар. Так, кеттік ашайық. Опа, бізде вокал бар. Так, мынау Эквадор ма, Венесуэла ма, қандай елден қалдым. Так, Байер 95 Хинкепи дейді. Бұны мен атын дұрыс айтпадым явно. И кім екенін тоже танымаймын достар. Так, достар, мен мұрнымды тартып, не істегенмен мән бермей қойын. Кәдімгідей падушам, кәдімгідей отыра беріңдер көріп. И просто мен тұмамын деген секілді, короче, сондай. Так, бұны сатуға болады екен, епа, достар, прикиньте. Сатуға болады екен, достар, сатамыз ба, не істейміз? Так, бізде 294 игрок бар екен, достар, өте көп. Так, мына Антон бізде сатылмайды. Так, мынау бізде статистикасы, ну, енді жақсы да жаман деп айта алмаймын, енді білмеймін достар. Так, бесекті сатуға болмайды тоже. Так, не істейміз достар? Біз деген цызыға игрок іздеп көрейік. Так, біздің қолымызда 9 миллион бар, жаңа сатсақ примерно бір 30 бір нәрсе болады ғой, явно. Так, мына жерде үстінде қағанда Рудигер дейді 74 лям, 58 лямға, біреу 41 лямға, Бастони бар екен, Андерсон бар екен 35 лямға, я? Бірақ ешкім сатпайды екен. Статистикасы бірақ не очень достар. Так, мына жақта деген енді білмедім достар. Не істейтімізді. Мына жерде бізде деген Габриэл бар екен 96, 20 бір нәрсе. Так, Аканджи статистикасы онша емес. Кристенсен статистикасы тоже онша емес сияқты. Так, Бастон нормально, по-моему. Так, так. Тағы да бізде кім бар достар? Стониздің статистикасын білмедім достар, нормально. Так, Стониз. Так, Бастони 35 лям ешкім сатпайды екен. Так, тағы да кім бар бұл жерде бізде деген? Так, Рубен Диаш 96, статистикасы тоже не очень, по-моему. Так, Габриэл Бастони дейді. Так, Бастони дейді, давайте мой список отслеживанияға қоя салайық. И мына Хинкапи дегенде продать етіп сатып жібереміз достар. Так, бұның сатылған күтейік. Все сатылды. 20 шлем алдық. Бізде деген 32 да 8 болып қалды, я, еба достар. 2,5 лям жетпей қалды. Так, 2,5 лямға біреуді сатсақ болады мекен. Так, мына жерде 5 миллионға шкіріне тұр екен. Бірақ бұны ешкім алмайды, сонда да сатуға қоя салайық. Может, алып қалатын шығар. Так, мына жерде 5 миллионға Ориги деген тұр. Бұл тоже ешкім алмайды, бұны да қоя салайық бәрі-бірде. Так, ногым танымаймын, бұл да тоже 5 лям ешкім алмайды, бұны да қоя салайық. Так, мына жерде, так, бізде ногым
керек ама, так бұны тоже ешкім болмайды, қоя саламыз бәрібір де, может біреу болмаса біреуін алып қалар десек. Джорджиньо бізде 3-та 6 тұрады екен, бұны тоже ешкім болмайды, еба. Так, мына жақта бізде кім мынау Гуди дейді, 1-2, бұны тоже ешкім болмайды, достар, бір қата қоя саламыз. Так, мына жерде Фабиан Руиз тоже қоя салайық, ешкім болмайса да, алмаса да. Так, давайте игроктардың бәрін қойып тастайық. Пересич 920 дейді. Неге ешқайсысын алмайды, достар, соны түсінбедім. Там обмен нәрсе ашуға керек емес па? Так, біз 30-қа кетіп қалдық, достар, бірақ та қазір шамалыдан кейін 30 бітеді, и қайтадан евром пактарын ашатын боламыз, ойымдамай көре берсеңіздер болады. Кәдімгі шешіп отырып, пак ашу видеосын қарап отыра берсеңіздер болады. Демалып. Так. Оппа, Мойзаевкида біреу шықты, біреу сатылды, иә? База жоқ, біреу саттық та, хотя бы сол 5 лям, 3 лямдығы болса екен, бастон емет, кімет, соны алатынды сәға. Так. Тағы да подтвердитеміз. Так, мына яқта бізде кім сатылды екен. О, емайы 280 мыңның егеуге сатып алған ғой, епа. 5 миллиондықы сатылды ма деп қуанып атсам. Так, мынаны тоже 160 дейді, сатуға қоя салайық. Так, тағы бірге сатып кетті, ол тоже жырашық. Так, мынаны тоже сатуға қоя салайық. Так, Экафаны тоже қоямыз сатуға. Так. Так, мына жақта бізде Оттавионы тоже сатуға қоямыз. В общем, сатуға қойып жатық бүгін. Так, бүгін Петровский дейді. Польша сатуға қоямыз. Так, Равас тоже сатуға қоямыз, достар. Так, боже, сізде қызықсыз болып кетсе, артына қаратай шамалы жүрсаңыздар болады, достар. 120-шы минутқа қарай ма, өзіңіз білесіз дегенде, қазір біздер деген осы сатылатындардың барлығын сатып жіберіп, потом басқа үйді аламыз, алмаймыз да білмеймін. Может, басқа үйге аламыз, может, прокачать етеміз. Короче, сасапты қарайтын боламыз, шамалы болсын. Так, енді мына жерде тағы да бірге сатылды, соны тоже 180 мың ала салайық. Так, тағы да 140 ала салайық. Бізде әлі 34 миллионға жету үшін 250 мың керек, еба. Короче, сондай. Достар, көптен күткен Евро 2024-ке де келдік. Енді осы жерден 120 очкомыз бар бізде. Осы приключение Евроны ашып бастайтын боламыз. Так, бірінші кетті. Стадионға түсті. 85-98. Бой, достар. Не түсе деген қызық болып жатыр маған деген. Так, вокаут болса екен. Так, о, емай, вокаут жоқ. 86. Какой-то ноунейм түсті. Так, келесі. Емай, 95-98 деп тұрмын ба? Жоқ, ондай деп тұрған жоқ па? Мен бір көп, общий көп игрокчема деп ойлап қалғам ғой. Так, 100 монета. Так, бізде 4 папка қалды, я. Так, келесі. Так, келесі бізде 50 самоцветов, ё-моё. Айбай, 50 самоцветовты неғып қоқыған түсінбеймін. Так, квесттің өзіне одан көп аламыз ғой, по идее. Так, келесі. Стадионға түсекен, епа, о, 95-98 дейді, достар. Не түседі екен, достар, 95-98 дейді. Вокаут бар ма, жоқ па? Ай, дым жоқ. 1250 самоцветов, ну, нормально болады. 50-ден қақағанда болады. Так, кеттік, келесі. Так, 81 дудек дейді. Ё-моё, 81 дудектің маған дымға қажеті жоқ қой. Тренировка жасағанымызға. Так, бізде бүге бар ма, даса біз шық кеттік бәле. Бізде бүге қалған секілді, по-моему. Так, бүге қалыпты, дастар, мен дейін шық кеттім ғой, сразу қарамай. Так, кеттік, сол бүгін ашып тастайық. Так, бұл жерде бізде монета, я? Я, бұл жерде бізде монета, так, менде чуть-чуть қатып тұрған секілді, дастар. Қазір күте тұрмын, дастар.
Так, не болып қалды маған? Міне 10.000 монета бәсе қатып қалды бізде. Так, бізде басқа ашатын бір нәрсе жоқ секілді бұл жерде. Так, енді десек біз деген істейміз. 8835 самоцветовқа магазиннен пак ашамыз ба, или басқа нәрсе жасаймыз ба? Так. Онда давайте десек 8835 самоцветқа пак ашайық десек, қазір деген кеттік, давайте магазинге кіреміз. Так, менде шама задачкама бір нәрсе болып жатқан секілді десек. Кішкене қалып қойып жатырмын ба, или осы кетіп жатырмын ба, білмедім. Так, мына жерде бізде деген 8000-ның пагы бар екен достар. Мінекей қараңыздар. Кеттік, басамыз үстінен. Так, кеттік. Копа Американка бұл айтпақшы. Так, ой-ой, 8000 самоцветқа аштық. Дым түскен жоқ, қараңыздар, шеба. Евронға наша салу керек еді. Так. Мына жерде обменға тоже бізде дым жоқ достар, ё-моё. Так, мына жерде де дым жоқ, еба. Так, масхераны аламыз ба, хотя бы. Общий 450 болу керек дейді ғой, еба. Так, мынау да алып тастап, общий көптерді қойсақшы. Так. Жетпейді, бәрібір 34 болып тұр, әлі 26, ой, 16 общий. 14 керек. Так, 436 болды, 414 керек болды, ё-моё. Шатас кеттім ғой. Болғанда жетпейді екен. Так, достар, кеттік, бізде деген тақта очко жинадық. Бүгін бізде, так, бір-екі аптадай ма өткетті, 2-3 күн дей ма. Короче, сондай, кеттік, ашып көрейік. Ойымай дым түскен жоқ біріншіден бізге. Так, келесі кеттік. Давайте, достар, 500 подписчикке жеткізіп тақшы өтініш. И осы видеоның просмотрын 1000-нан асып тастасақ, вообще кайфово болатын еді. Так, очко перенос в тренировке деген берді бізге. Так, келесі. Так, получить 80 мен 94 арасында бізге 94 керек, пак ашуға 94 түспейді ғой, бірақ та бұл жерден бізге 81 түседі ғой, ё-моё. 80 мен 94, 81 түседі. Короче, сондай. Так, бізге дым түспей жатыр, достар, уже бізде деген қазір бітейін деп жатыр. 4 попиткамыз қалды. 80 мен 99-ның арасында, еба, вообще 90 плюс та түспейді ғой, бізге клиент 80 плюс түсіп жатыр ғой. База жоқ. Так, бізде көрінбей қат қалды, достар, еба. Осыдан кейін бір-ақ попиткамыз бар, достар, енді бізде. Так, мынау да чё за фигня. Достар, неғып сразу өтіп кетіп жатыр. Менде телефонға нәрсе қатып жатыр, достар. Кешірім сұраймын. Өзім де түсінбей жатырмын, чё-то ше. Так, короче, бітті, клиент 0 түсті, бір жақсы игрок, дым түспеді. Так, мына жерде Ван Дейк пен 95 пен 99 аралығында таңдауға болады екен, иә. Ван Дейк керек емес, там ана жерден таңдауға болатын секілді. Так, мына жерде неделя 1-ді мен бүкіл призді алып бітіріп тастағам. Енді неделя 2 мен неделя 3-ді де алу керек деп ойлаймын. Так, бұл жақта енді 97 деген игрок жоқ, тек қана 91 Масхерано, там монета, самоцветов, сондайлар ғана екен. Екінші аптасында. Так, енді 3-ші аптаны басып көрейік, бұл жерде не бар екен. Так, ё-моё, қазақ телеком осындай енді. Ренжімейсіздер. Қазақ телеком, ё-моё. Сол Wi-Fi-ді негізі ауыстыру керек еді. Так, мына жерде 5 самоцветов, 2,5 самоцветов, сондай бар екен, достар. Бірақ та игрок жоқ екен, достар. Сондықтан мен ананы аштым да. Игрок түсіп бірақ та дымда түспеді. Енді келесіде осыны ашамын деп ойлап отырмын. Так, награда евро бұл бағанаға жақ қоя, неде 2-3 деген. Так, бұл жақта тоже ашатындым жоқ бізде. Приключениеде не бар екен, соны қарайық. Так. Бұл жақта бізде тоже барлығын ашып тастап бізде. Так, енді не істейміз жасақ? Енді 5000-ға пак ашамыз ба, 5000 самоцветовқа. Кеттік магазинге кірейік.
Так 5000-ға ашатын мына жақта. Так. Мына жерде бізде 4000-ға ашатын бар екен достар. Так, Копа Американыкі Месси түссе жақсы болатын еді. Деп көп алып атқан ба, қайдағы Месси 90 плюс та түспейді ғой, железо, бетон 90 плюс та түспейді қараңдар. 90-ның өзі де түспейді, мына жерде 80 түседі. Даже 80-нен минус. Қатып жатыр ғой Қазақ Телеком еба. Все, кеттік ашайық. Айттым ғой 92 түсті, еба 90 плюс та түспейді ба деп ойлағам ғой, 92 түсіп кетті ғой достар, прикиньте. Так, обменда бізге деген Масхерано алып алайық, біреу, по-моему. Так, мына жақта жоқ, Масхерано алып алсақ. Так, мына жақта ашамаймыз, Масхерано алып алсақ, сонымен бір игрокты хотя бы прокачать етеміз. Так, мына рангтар, так, кіші рангтарды алып тастаймыз, барлығын. И потом мына жақта 90, 91, 92-лерді қоямыз. 90, 89 и 89. Все достар 451 общий. Тура жеттік, кайф. Алдық, енді қазір біз деген Чалхан Оголыны 99 менде соны 100-ге көтеретін боламыз, кеттік. Так, мінеке мен общем 97, 100-ге көтеріп тұрғы досын. Мені Чалхан Оголыны, короче, 100-ге көтереміз. Ойымай біреумен тренировкасы қоқым. Автор виверді басып, максты басамыз, тренировка, открепитті басамыз. Так, все. Енді одан повесті рангты басамыз, таңдаймыз и Чалхан Оголыны 100-ге көтеретін боламыз, достар. Так, все. Оборона максимальный. Бізде уже. Так, Чалхан Оголыны 100-ге көтердік. Так, автовырды басып, тағы 17-ге көтере салайық. Так, все, достар. Әлі 97-те өзгермейді, бізге деген бесек дегенде де қырту керек, жаштан дыстау керек, общем сондай. Достар, осымен біздің видеомыз аяқталды. Енді келесі видеоларды тоже осы Евро 2024-тен тағы да басқа событиялардан пара ашып, тағы да видеолар салатын боламын достар. И FIFA Mobile'дан видео түсіріп жүрмін мен достар. Осындай соған арналған канал ғой. Енді FIFA футбол сіздерге ұнайтын болса, міндетті түрде асыға түсіңіздер, подписаться деген қызыл кнопканы сырға айналдырып жазылыңыздар, және қасындағы колокольчикті все дегенге қойсаңыздар, менің видеомды ең алғашқы болып көре алатын боласыздар. Осы видеоны соңына дейін көрсеңіздер, алғасында айтамын, лайктарыңызды басып комментарий жазып, маған жаңа видеоға идея жасаңыздар болады, немесе менімен бірге равникіға ойнауға да тағы да басқа сөйлесуге болады. Барлық соцсеттерім описанияда жазылып тұр достар. Давайте тез 500 подписчикке жеткізіп тастайық, даже асырып тастайық. Короче, сіздермен бірге болған қазақша FIFA арнасы. Келесі кездескенше, пока-пока, чао.